теңдеу шешуді қарастырайық. Қарап отырсыздар, бізде теңдеудің сол жағында x көбейтілген 0 бүтін 1000-нан 1 деген сан тұр. Тең болады 2 бүтін 1000-нан 149, азайту 1 бүтін 1000-нан 234. Енді біз осы теңдеуді шығаруымыз керек. Енді жазып аламыз, сол жағы бізде өзі қалады 0 бүтін 1000-нан 1 x деп. Тең болады. Ал оң жағында біз азайту амалын орындаймыз. Сіздер ондық бөлшектердің азайтуды білесіздер, сонда бізде нәтиже шығады екен 0,915 деген сан. Енді осы жерден біз x айнымалысын есептеуіміз керек. Яғни бұл жерде x тең болады бізде 0,915-ті біз бөледі екенбіз сол жақта тұрған коэффициентке, яғни 0,1000-нан 1-ге. Сонда шығатын нәтиже қалай есептеледі? Яғни біз 915-ті не деп жазып аламыз? 915-ті біз 915 бөлінген 1000 демесе, 1000 деп алсақ болады. Одан кейін келесі санды біз не деп аламыз? Мына бізде бірінші сан, бұны жақша қалып қойсақ болады былай. Мына бірінші сан. Одан кейін бізде екінші сан болады. Оны екінші сан. Қазір біз жақша ашайық. Екінші сан бізде болады 1 бөлінген 1000. 0 бүтін 1000-нан 1 дегеніміз бізде 1 бөлінген 1000 болады. Енді осы жерден x тең болады. Сіздер білесіздер, 2 тең қазір. Біріншісі біз қайталап жазып аламыз. Насан бізде қайталан жазылады өзі алғашқысан. Алғашқысанды көшіріп алайық. Содан кейін біз не істейміз? Көбейту дейміз. Бөлу амалы жай бөлшектерді бөлген кезде келесі бөлінгішті біз төңкеріп көбейтіп жазуымызға болады. Яғни мыңды біз не істейміз? Көбейтеміз. Осы жерде бізде мына бөлімінде тұрған 1000 мен мына көбейтіліп тұрған 1000 не істеді? Қысқарады. Сонда нәтижеде бізде x тең болады 915-ке. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.